Достар, каналыма қош келдіңіздер. Менің ертегілерім сіздерге ұнап жатқан секілді. Бүгін сіздерге ұсынатын ертегім Мақта қыз бен мысық. Мақта қыз бен мысық екеуі дос болып жүреді. Бір күні Мақта қыз үйін жинап жүріп бір мейіз тауып алады. Сосын ол мысығын шақырады. Мысық келмейді. Сонда қыз «Келмесең келме» деп мейізді өзі жеп қояды. Жеп болған соң мысық келіп «Неге шақырдың?» деп сұрайды. Мақта қыз айтпайды. Содан соң мысық «Ендеше қатығыңды төгем» дейді. Мақта қыз «Сен қатықты төксең, мен құйрығыңды кесіп аламын» дейді. Мысық қатықты төгіп тастайды. Мақта қыз мысықтың құйрығын кесіп алады. Мысық «Апа, құйрығымды берші» дейді. Мақта қыз айтады «Менің қатығымды төле». Сосын мысық сиырға барады. «Сиыр, маған қатық берші» дейді. Сиыр «Менің қарным ашып тұр, маған жапырақ әкеліп берші» дейді. Мысық ағашқа барып «Ағаш, маған жапырағынан берші» дейді. Ағаш «Мен шөлдеп тұрмын, су әкелсең, мен саған жапырақ беремін» дейді. Мысық суға бара жатса, алдынан су әкеле жатқан қыздарды көреді. «Қыздар, маған су беріңіздерші» дейді. Қыздар оған «Бізге сағыз әкеліп берсең, біз саған су береміз» дейді. Мысық дүкенге барады. «Әй дүкенші, маған сағыз берші» дейді. Дүкенші «Маған жұмыртқа бер, сонда мен саған сағыз беремін» дейді. Сосын мысық тауыққа барады. «Тауық, маған жұмыртқа берші» дейді. Ал тауықтар болса «Бізге дән әкеліп берсең, саған жұмыртқаны сонда береміз» дейді. Мысық енді не қылсам екен деп жан-жағына қарап тұрса, бір ін қазып жатқан тышқанды көреді. Мысық бас салып тышқанды ұстап алады да «Жаныңның барында айт, үйіңде не бар?» дейді. Тышқан қорыққаннан «Үйімде бір табақ тары бар» дейді. Мысық оған «Сол тарынан маған бір уыс тары бер» дейді. Тышқан үйіне барып бір уыс тары әкеліп мысыққа береді. Мысық оны тауықтарға береді. Олар жұмыртқа береді. Жұмыртқаны дүкеншіге береді. Дүкенші сағыз береді. Сағызды қыздарға береді. Қыздар болса мысыққа су береді. Суды апарып ағашқа береді. Ағаш жапырағынан береді. Жапырақты әкеліп сиырға береді. Сиыр болса мысыққа қатық береді. Сол қатықты алып Мақта қызға береді. Мақта қыз мысықтың құйрығын қайтарып береді. Сөйтіп екеуі қайтадан дос болып өмір сүріп